biz internetke köp köngül bölemiz. Sebebi kazırgı jaanday teris bağıt tusunatın azaматтардын алган илимдердин баарлыгы интернеттен алынган. Кишиге жусан менен келген айылдардын да биринчи алган диний билимдери, диний инфо акпараттары интернет аркылуу алынган. Көбүнкү динге кызыккан азаматтар аягы менен мешитке барып акпарат сурамайды. Интернетти ашып берет да кадимги өздөрүнө керек материалды издей салат. İnternette öte dostupnu. Ой жинакталып, жаңа-жаңа ой катып жаткан баланын алдынан кандай акпарат, дини акпарат чыкты? Биринчи акпарат соган сенетти, болду ул башка акпараттар оган өтүрк болуп эсептелет. Балдар ВКонтактеде мониторинг жумуштарды жүргүздүк. 4000'нан аса маңгыстоолук азаматтарды радикалдуу топтордон чыгардык. Bırak sonda da 2000'a jok adam kaytaran kosuldu oğan. O azaymay dur. Mesela 68 parakşanı biz kukuru organlarına verdik. Bular destruktifte toplarda oturup, jene sonun içindeki materialde özlerine jüktegendir, taratkandır. Bu yılda 5 aydın korkuntusu boyunca biz 1200 adamda radikalde toplardan çıkardık tek ВКонтактеде. Bu yıl biz 2'ye bölüp oturmuz. Айыппул салуу kajet. Радикалды көзқарастағы адамдар болатын болса, оларды бірден құқыруына тапсырамыз. Тағы бір бөлігіне біздің теологтарымыз мониторинг жасайды, оларға түсіндіру жұмысын жасап жатырмыз. Діни, рухани қажеттілік болды ма? Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының ресми уағызшылары, ресми мамандарының парақшаларына кіріңіздер, ресми сайттарына кіріңіздер, діни материалды өзіңізге, жүрегіңізге алыңыздар, өзіңізге алыңыздар, оқыңыздар, бәрін құқы бар. Ал таратуға, бөлісуге ешкімнің құқысы жоқ. Осыны көп адам білмейді.